Жапонияда жер сағаты шарасына қатысты ең үлкен ғимараттың бірі Токиодағы телевизиялық мұнарада сағат 20:30-да жарық сөндірілді. Айта кетейік, нысан әлемнің ең алып мұнаралары тізімінде 23-ші орында тұр. Оның биіктігі 333 метр. Қаланың кез келген бұрышынан көрінетін Токио Тауэрде 180 шам жарық береді. Сондықтан шамның бір сағатқа сөндірілгені қала тұрғындары мен қонақтарына бірден байқалады. Көздің жауын алатын ғимарат осыдан 27 жыл бұрын салынған. Токио Тауэр ғимараты жер сағаты шарасына осымен 3-ші жыл қатарынан қатысып отыр. Бұл мұнара әлемге әйгілі, әрі қаланың нышанына айналған. Бүгін мұнда келушілер бұл сәтті ұзаққа дейін естерінде сақтайды деп ойлаймын. Әрі бұл шараның маңыздылығын жете түсінеді деген сенімдемін.